Оралда отбасылық эстафета өткізілді. Сайысқа есту қабілеті бұзылған балаларға арналған облыстық арнайы мектеп-интернатының оқушылары мен олардың ата-аналары қатысты. Спорттық іс-шара аталған білім ошағының 85 жылдығына орай ұйымдастырылды. 6 команда 6 қуатты отбасы. Бұл жолы оларды спорт біріктірді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, эстафета бәсекеден бұрын ойын-сауықтық сипатта өтеді. Күрделі шарт жоқ, есесіне қызықты тапсырмалар көбейген. Отбасының үлкен кішісі де тұтас қамтылды. Өнімізді қойтын мектепте осылай отбасылық сайысқа келіп жатырмыз. Жалпы осындай сайыстар жалпы мектеп аралық қалалықта өте көп болғаны жақсы, себебі біріншіден денсаулыққа пайдалы, екіншіден отбасының жаңағы ұйымшылдығын арттырады. Көңілді эстафета оқу орнының мерейтойы аясында ұйымдастырылды. Бүгінде аймақта айтпағанда өзге де өңірлерден шәкірттер тәрбиелейтін мектептің бай тарихы қалыптасқан. Мектебіміздің құрылғанына 85 жылдық толуына орай біздер былтырғы оқу жылынан бастап көптеген сыныптан тыс шараларды, дөңгелек үстел, ата-аналармен бірлескен сыныптан тыс шараларды ұйымдастырған болатынбыз. Спорт денсаулық, спорт сергектік атты мерекелік спорттық шараны өткізіп отырмыз. Бұған 6-шы және 10-шы сынып ата-аналары менен оқушылары бірге қатысып отыр. Мұндағы мақсатымыз оқушылардың денсаулығын нығайту, салауатты өмір салтын насихаттау. Айта кетейік, отбасылық эстафета 8 бөлімнен тұрды. Кезең аралық үзілісте облыстық мектептің тәрбиеленушілері талантын танытып, өнер көрсетті. Ернұр Кінәмі, Асланбек Саламатов, Алихан Исқазиев, Ақжайық ақпарат.